Суданның батыс Кардафан мұнайлы аймағында болған қарулы қақтығыстан 141 адам көз жұмды. Ал жараланғандар туралы әзірге нақты ақпарат жоқ. Қарулы қақтығысқа қаралтынға бай аймақ үшін жергілікті екі тайпа арасындағы талас себеп болған. Ақпарат құралдарының хабарлауынша қарсыласушы тараптар ірі калибрлі пулеметтермен атысқан. Жалпы бұл ел өзінен бөлініп шыққан оңтүстік Суданмен де мұнай үшін жиі қақтығысады.